Біз қайда асық атып, ләңгі ойнаған, доп теуіп, тезектері бар байдаған? Апырай, түсінбеймін осы, неге мәңгілік бала болып қалмайды адам? Есейген қандай жаман. Парталас құрбы қайда, сыныптағы дос қайда, шұрық тесік шұлықтары? Солармен асыр салып ойнар едім. Алдымнан бір шықса ғой түлік тағы, кетті ғой құрып бәрі. Ал қазір сол қызықтың қайда бәрі? Ішімді өртеп барады қайғы алауы. Сағынады адамдар өткен шағын, қазіргі түрін көрсе айнадағы, қазіргі түрін көрсе айнадағы. Кеше мен ғашық болған сұлу қайда? Жүрегім ол жымиса, жылынбай ма? Ол ару маған қайтып жолықпай ма? Басқалар оған енді қырындай ма? Ол кездер бұрылмай ма? Бір нанды көршім қайда, бөліп жеген? Шырқайтын дастарханда көңілді өлең. Есігін қақпай кіріп тар үйімнің, отыратын едім ғой төрінде мен. Өтті ғой өмір деген. Ал қазір сол қызықтың қайда бәрі? Ішімді өртеп барады қайғы алауы. Сағынады адамдар өткен шағын, қазіргі түрін көрсе айнадағы, қазіргі түрін көрсе айнадағы.